Республикалық таза табиғат экологиялық акциясына аралдықтар да белсене атсалысып, айналаны күл қоқыстан тазартты. Сондай-ақ туған өлкені жасыл желекке бөлу мақсатында 2000-ға жуық көшет отырғызды. Жаңару мен жасару айындағы игі бастама туралы әріптесім Әкімжан Жолтаев айтып береді. Ежелден жылдың басы саналатын наурыз жаңару мен жасарудың және тазалықтың мерекесі. Жердің тоңы жібіп, тіршілік түрленетін жақта аралдықтар жаппай сенбілікке шығып, ағаш көшеттерін отырғызуда. Бізде игіске азғантайда болса үлесімізді қосып, теңіздің өлкенің өркендеуіне атсалсайық. Көктем шығып, жер қарайған сәттен бастап тал егіп, тазалық жұмыстарын жүргізу бұрыннан келе жатқан дәстүр. Атаңнан мал қалғанша тал қалсын деген тәмсіл ұстанған аралдықтар игі шараға білек сыбана кірісті. Ел болып жұмылып, жергілікті тұқымбақта өсірілген терек сырталы сияқты жас шыбықтар да отырғызды. Мемлекет басшысының бастамасымен мынау мекенім жасыл орманым акциясы аясында қазіргі уақытта осы үлкен жұмыстар, ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оның ішінде біздің мекемемізден мына ауданды көгалдандыруға, абаттандыруға үлес қосу мақсатында аудан бойынша қазіргі акцияға 2000-ға жуық көшет босатылды. Алдағы уақытта көгалдандыру мәселесіне көңіл бөлінетін болады. Тазалық баршаға ортақ міндет. Тал егіп, айналаны жасыл желекке бөлеген белсенділер мұнан соң таза табиғат экологиялық акциясына бір кісідей атсалысты. 500-ге жуық аудан тұрғыны қолдарына күрек тырмасын алып, қаланың шет аумағын күл қоқыстан тазартты. Жиналған қалдықтар техникаларға тиеліп, арнайы қоқыс төгетін орындарға шығарылды. Тазалық денсаулық кепілі деген, қаламыз таза болса, денсаулығымызда Құдайға шүкір жақсы болады. Құптарлық жағдай болып жатыр. Жалпы тазалық болу керек қой. Бір мекеменің әлі келмейді, бұны барлық ауданның аумағы үлкен, қаланың аумағы үлкен, сондықтан тазалыққа атсалысып тұрғанымыз жақсы. Тазалық акциясына білім саласының ардагері Аманжол Жолмағанбетов те қатысты. 80-нің сеңгіріне шыққан қаяның болысы көп келгі. Үйде жатып пештің қасында от жата алмадым. Себебі тазалық бәрімізге керек нәрсе. Бұл бұрыннан істеліп келе жатқан нәрсе. Бірақ сонда да бүгін айрықша кәдімгі халықтың жиналып бір ықыласпенен, шын ниетпенен келіп істеп жатыр бәрі де. Қанша тонналап жаңағы қоқыстар шығарып жатырмыз. Енді аралдың экологиясы да өзі белгілі ғой. Күн жарымда дауыл, сондықтан осы қаланың сыртында қоқыс көбірек болады, жиналады. Қаланың тазалығы өзімізге керек. Мына жерде көптеген жастар осы қаланың тазалығы үшін өзінің үлестерін қосуда. Қаншама қаланы тазалап, өзімізге керек таза ауа, қоқыстың болмағаны. Ары қарай да жұмыс істейміз, бұл жұмыспен тоқтап қалмаймыз. Бұл біздің алғашқы жұмыс емес, осыған дейін де қаншама жерлерді таза ұстап, қаланың көркейтіп жатыр. Үлкен күші түгел атсалысқан игі шарада аралдың аумағы біршама тазартылып, күл қоқыстан арылды. Бұл жұмыстар бір реттік емес, жыл бойы жалғасады. Әкім Жолтаев, Рамазан Жүсіпбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.